Сәлем сұлуларым, сіздерге бүгін юбкаңызды немесе көйлегіңізді өзіңіз ешкімнің көмегінсіз қалай яғни қысқартуды, бүгуді сіздерге қазір көрсететін боламын. Мен постоянно өзім осылай қысқартып, көйлектерімді осылай тігіп аламын. Ең алдымен керекті юбкамызды осылай киіп аламыз да үстімізге, содан кейін примерно өзіңіз қандай аласыз, киіп көтергенде, мысалы қолыңызбен өлшеп аласыз. Содан кейін осылай қайырып, мына отырып алып, дәл видеодағыдай инелермен өстіп қадап шығасыз. Сосын қайтып қарайсыз, өлшемін. Аха, мен осылай алым керек, ма осындай неде керек деген сияқты осылай өлшеп аласыз да. Жақсылап дұрыстап көз жеткізіп аласыз. Примерно қандай алу керектігі туралы. Міне осылай барлығын инемен өзім қадап алдым, нақты дұрыс шығу үшін. Міне маған осындай мөлшерде, маған осындай юбкам осындай болу керек деп мен осылай өлшеп алдым. Ендігі кезекте осы юбкамызды қалай қиямыз және де қалай бүгеміз, соны сіздерге көрсететін боламын. Міне қараңыздар, ендігі кезекте міне осы юбкамызды жатқызғаннан кейін, мұнда юбка мен тек оверлоктан және құттай ғана тігілген екен. Ал мен 2 сантиметрмен тігетін боламын. Ең алдымен осы немізді, юбкамызды бізде 2 сантиметр қалу керек, яғни 2 сантиметр бүгуге, 2 сантиметр тігуге. Сонда бізде получается бізде 4 сантиметр қалу керек. Міне осы бізде қазір тігіп шығамыз. Енді кезекте бізде алатын жерімізді қалай өлшейміз? Алатын жерімді мен қолымды осылай қойып алдым. Міне менде 4 сантиметр алу керек екен. Міне мен қолым осы 4 сантиметрді құрап тұр. Осыны қазір біз қиятын боламыз. Міне қараңыздар, қалай қиямыз? Міне осылай жатқызып аламыз киімімізді, юбкамызды. Одан кейін мына бізде 4 сантиметр алу керек болады. Міне сол өлшеп аласың. Сосын көзіңізбен өлшеңіз. Міне 2 сантиметр мына неге кетеді, тігуге кетеді. Яғни 1 сантиметрден ғой. Одан кейін міне осы инелерін алып тастаймыз да, мына 4 сантиметрімізді қолымызбен қойып отырып қиып шықсаңыздар болады. Немесе сіздерге қиын болса, сызып алыңыздар немен, бордың көмегімен. Ал мен көзбен өзім осылай қидым. Мына 4 сантиметр қолымды қойдым. Және де қиған кезде мына киімнің, көйлектің тікісі болады, осы тікісінен бастап қидым. Міне сол жерге міне 4 сантиметр деп алып алдым. Міне қараңыздар, міне одан кейін 4 сантиметрмен жарлеп мен қиып шықтым. Шамамен өзімнің көз мөлшерімен осылай қиып отырдым. Арасында осылай мен де қарап отырдым, қолыммен өлшеп, және де осылай қиып алдым. Сіздер де осылай қисаңыздар болады. Немесе өзіңіз сәнемат етсеңіз, яғни өзіңіз күмәндансаңыз, осылай өзіңіз сызып алсаңыз да болады. Міне осылай барлығын қиып шықтым. Дәл менде ровно қиылды өзіме. Міне барлығын қиып болғаннан кейін ендігі тігетін боламыз. Яғни бізде мына 1 сантиметр тіген, яғни 1 сантиметр ішіне кетеді, және 1 сантиметр осылай тікісімен шетінен тігіп шығамыз. Және де бұл мата менде резиновый мата болғандықтан қатты тартпайса, себебі келмей қалады, және де бүгіп келе жатқанда бүгілмей қалады. Себебі бұл доңғалақ болғандықтан осылай свободно тігесіздер. Міне достар, мен өзі юбкамды осылай тігіп алдым. Менде юбкам қазір қыртыс болып тұр, және де манағы тіккен жерім кішкене көтеріліп тұр. Себебі неге? Оны мен өтектесем кетеді. Осылай сіздер де тігіп көріңіздер жағдайында. Осы видео ұнаса лайк басып, осы видеоның дамуына өз үлестеріңізді қосып таратсаңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.